Армысыздар, құрметті көрермен, ұлттық арнада ораза қабыл болсын. Біз бүгінгі тақырыпты уақытты жүйелеу береке бастау деп алдық. Осыған қатысты жалпы оразаға Рамазан айына қатысты сұрақтарыңыз болса 75-70-77 нөміріне хабарласыңыздар. Болмаса экранда көрсетілген біздің WhatsApp нөмірге сұрақ жолдауға болады. Сонымен студиямыздың бүгінгі қонағы Садуақас Қажы Ғылмани мешітінің бас имамы Хамзат Қажымұратұлы. Қош келдіңіз студиямызға, ораза қабыл болсын. Енді уақытты жүйелеу береке бастау тақырыптың атауы. Жалпы бұл уақыт деген, былай қарасаңыз, өмір, уақытты босқа өткізу, өмірді босқа өткізу деп жатамыз. Осы асыл дінімізде уақыт жайында жалпы не айтылған? Осыдан бастасақ. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаляту ассаляму аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Ассаляму алейкум, құрметті тыңдарман қауым. Баршамызға мынау қасиетті Рамазан айы құтты мүбәрәк болсын. Жаңа енді уақыт деп айтып жатсыз ғой, жалпы енді қазір қарап отса бір керемет уақытта тұрмыз біз Рамазан айында. Яғни біздің әрбір істеген амалымыз, әрбір жасаған құлшылығымыз еселеніп жазылатын ай осы айда. Өйткені Алла Тағаланың өзінің бір уәдесі бар, өздерінің құлдарына берген. Яғни ас-саумы ли ва ана аджзи бихи дейді. Яғни ораза ол мен үшін дейді, оның есесін мен қайтарымын өзім беремін дейді. Яғни бұл жерде қайтарым деген өте шексіз қайтарым. Яғни сол үшін бұл бір науқан ай деп айтсақ болады мұсылмандар үшін. Науқан ай дегеніміз, яғни мейлінше ізгі амалдарды көбірек жасап қалуға, көбірек жаңағы құлшылық жасап қалуға, көбірек адамдарға қайырымдылық жасауға. Өйткені оның есесін Алла Тағала өзі беріп жатыр, оның есесі шексіз. Жай күндері, мысалы қарапайым күндері біздің жасаған ізгі амалымыз 10 сауаптан 700 сауапқа шейін артатын болса, бұл қасиетті айда олай бекітілмеген. Яғни шексіз, есепсіз сауаптар. Енді жаңа сұрағыңызды 4 күніне қайтайық. Бұл жерде сұрақ уақыт, жалпы ислам дінінде уақыттың құндылығына қалай мән берген деп жатсыз ғой. Шынымен бұл жерде енді жалпы бізде шариғатымызда тағдыр деген мәселе бар. Тағдыр. Тағдыр деген бекітілген, межеленген деген нәрсе. Яғни әр адамға өзі белгіленген меже бар. Ол енді көп пе, аз ба, орташа ма, енді ол әр алланың өзі берген бір несі, тағдыры мен уақыты. Яғни осы уақыт ішінде мұсылман адам осы уақыт үшін ертең алланың алдына сұралады. Тіпті мынау пайғамбарымыздың бір хадисінде келеді. Осы қиямет күні дейді, төрт нәрседен сұралмайынша адам орнынан тапжылмайды дейді. Тапжылмайды дегеніміз, яғни сол төрт нәрсе жайында бірінші кезекте сұралады деген сөз. Бірінші осы өмір жайында. Адам өмірін қалай өткізді? Жақсы өткізді ме, жаман өткізді ме? Сол өміріне сай өткізді ме? Жасына сай өткізді ме? Өйткені әр жастың өзінің жас үлесі бар. Жастық шақта істелетін амалдар бар. Орта жаста істелетін амалдар бар. Сол жастық шақта алған ілімді іске асыратын. Одан кейін қартайған кезде мына жастарға бір нұсқау айтатын кезеңдер бар. Яғни сол жерде пайғамбарымыздың хадисінде сол нақты сол келіп тұр. Яғни осы өмірін қалай өткізгенін жайында сұрамайынша дейді. Одан кейін жастық шағын қалай өткізгендігі. Яғни бұл жерде жастық шақты арнайы бекітіп тұр. Өйткені жастық шақ адамның құбылмалы кезеңі. Өте бір құнарлы кезеңі. Қандай бір кішігірім бір дән ексеңіз, ол бір ну орманға айналатын керемет бір жеміс беретін кезеңі. Яғни осы жастық шақты қалай жұмсады деп сұрап жатыр. Яғни осы жастық шақты бір ойын сауықпен бе, әлде пайдалы іліммен бе? Одан кейін нәрсе мынау байлық жайында сұралады. Жалпы байлығын қайдан тапты, қайда жұмсады. Төртінші сұралатын нәрсе ол адамның мынау несі, жаңа басында айттық қой, денсаулығы. Қандай жолда жұмсады жалпы. Енді әлбетте бұл сұрақтардың ішінде екеуін қарайтын болса, жастық шақ және адамның ғұмыры болып тұр ғой. Бұл өте бір маңызды тақырыптардың бірі. Құранның көптеген аяттарында мынау өмірдің бір межелі екенін көрсетеді. Яғни бір Құранның бір қасиетті Құран Кәрімде былай дейді. Яғни әрбір жаратылыстың бір белгіленген межесі бар дейді. Белгіленген өлшемі бар дейді. Мейлі ол тас болсын, тау болсын, жан жануар болсын, адам болсын. Яғни баршаның белгілі бір межесі бар. Басталуы бар, тууы бар, ержетуі бар, қартаюы бар, өмірден озуы бар. Сол секілді мынау тағы бір аятта айтады. Яғни әр нәрсе фәнилік дейді. Фәнилік дегеніміз әр нәрсенің таусылатын кезеңі бар дейді. Яғни қарап отырсақ, әр нәрсе бір уақытша нәрсе бұл дүниеде. Мысалы шыны керек байлықтың өзі, ол бір қазақта сөз бар ғой, байлық бір жұрттық дейді. Яғни ол бір қазіргі мысалы кризистік кезеңдерде ол қарап отырсақ, адамның бүгін баймын деп айтса, ертең баймын деп айта алмауы мүмкін. Сол секілді адамның түрінде, адамның жасы, адамның бет әлпеті, көркемділігі, сұлулығы талайды тамсандырған мысалы сұлулық ол біраз жылдардан кейін қатпар-қатпар әжімге айналуы мүмкін. Тіпті мысалы осыдан бір 5-6 жыл бұрынғы сіздің мысалы фотосуретті қарайтын болса, өзіміздің басқаша, қазір басқаша. Байқалады бірден. Байқалады бірден. Яғни бұның өзі былай ойланған адамға бір өмірдің бір тұрақсыз екенін көрсетеді. Өмірдің бір әрдайым қозғалыста екенін көрсетеді.
Яғни біз бір өкініш көре көп жағдайда біз өмірді бір сырттан қарап отырған бақылаушы бір бақылаушы адамдар секілдіміз. Өмірден адамдар келіп жатыр, кетіп жатыр деген секілді. Қарап отырса, енді бұл асыл дінімізде енді ерекше орынға қояды уақыттың құндылығын. Мысалы, намазды қарайтын болсақ, белгілі бір уақыттарда, оразаны қарайтын болсақ, белгілі уақыттарда жабамыз, белгілі уақытта ашамыз. Яғни оның баршасы бір белгілі уақыттармен межеленіп бекітілген негізінде. Түсінікті, рахмет. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдасақ. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Аха, тыңдап отырмыз сізді. Ораза қабыл болсын. Амин. Мен екі сұрағым бар еді. Иә, қоя беріңіз, тыңдап отырмыз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Бірінші сұрағым, пікір садақа беріп жатырмыз ғой, Алла қабыл етсін. Сол пікір деген сөзді түсінбей, мен мағына береді. Пікір деген сөз не мағына білдіреді. Сосын екінші сұрағым бар. Иә, тыңдап отырмыз, енді қоя берсеңізші. Сол екінші сұрағым, Шауал оразасын айт өткізгеннен кейін неше күн, айт болғаннан кейін нешінші күні қабылдалады? Үш күн айт қой, соның екінші айт күнінен бастап ұстауға бола ма? Рахмет сұрағыңызға, түсінікті. Сұрақ түсінікті, жалпы енді. Бұл енді фитр садақасы біріншіден кімдерге беру керек? Енді фитр садақасы әлбетте ол жағдайы бар адамдар ғана береді фитр садақасын. Бізде кейбір түсінік бар, ол барлық адам беру керек деген секілді жоқ, олай емес. Жағдайы келген адамды ғана фитр садақасын береді. Бұл енді біздің ораза кезінде ұстаған кезінде ұстау барысында кейбір кемшіліктер болуы мүмкін, кейбір жаңағыдай сөздер кетіп қалуы мүмкін, кейбір ашуланып бір сөздер айтып қалуымыз мүмкін, бір қате кемшіліктердің бір жуып шаятын бір садақаның түрі негізінде. Ол мынау ораза кезінде мынау айт намазына дейін беріледі. Жалпы адамдың былай өзінің қате кемшілігін жуып шаю үшін. Ал жаңағыда 6 күн Шауал айына келетін болсақ, мына енді ораза дегеніміз ол мұсылман үшін айт дейді ғой, айт дегеніміз ол бір мереке деген сөз. Яғни осы ораза айтынан кейін, 3 күн ораза айтынан кейін мынау Шауал айын ұстаса болады. Айт біткеннен кейін. Біткеннен кейін, иә. Кейін барып ұстайды. Бітпей жатып ұстаған ол дұрыс емес. Рахмет, түсінікті. Енді жаңағы уақыт туралы біраз айттыңыз. Жалпы енді әркімнің тағдыры дедіңіз, өмірі әртүрлі ғой. Әлбетте. Жалпы барша адамға Алла 24 сағат мысалы бір тәулік уақыт берсе, соның ішінде біреу жетістікке жетеді, біреу жетістікке жете алмай жатады. Мысалы біреудің жолы болады, біреу болмайды деген сияқты. Осының жалпы сыры неде? Енді шынымен дұрыс айтасыз, иә. Баршамыз Алла тағала әділдігімен 24 сағат берген. Байға да, кедейге де, әлсізге де, қуаттыға да, әйелге де, мысалы ер адамға деген секілді, қараға да, аққа да, енді бүкіл адамға 24 сағат берген. Бірақ өкініш қорай, сол 24 сағаттың ішінде кейбір адамдар өзінің материалдық жағдайында жасап жатады, яғни өзінің семьялық жағдайын, сосын рухани жағдайына да мән беріп жатады, намазына, оразасын ұстап жатады, садақасын беріп жатады деген секілді. Сол секілді айналасында адамдарға да көмектеседі, өзінің жақындарына, қоғамға деген секілді. Енді оның сыры неде? Оның сыры осы уақытты жүйелі қолдана алмауында. Яғни уақыт дегеніміз ол бізге берілген бір аманат қой негізінде, Алланың бізге берген аманаты. Сол уақытты тиімді қолдана алмауында. Яғни егер жүйелі түрде әр уақыттың өзінің еншісін егер беріп, ұйқының өзінің уақытын беріп, жұмыстың өзінің уақытын беріп, адам ілім алатын уақытты өзінің еншісін беріп, әр уақытқа өзі бір үлесін берген болса, онда ондай жағдайға тап болмас еді. Енді мұндай тағы сұрақ туындайды кей кезде. Осы кейбір адамдар бар, не оқыған хатты оқуы да жоқ, ондай бір біліктілігі де жоқ, бірақ өмірде бір жетістікке жетіп жатады. Енді бір адамдар бар, оқыған, тоқыған, 4-5 тіл білуі мүмкін, жетістікке жете алмай жатады. Енді оның сыры неде деген секілді сұрақтар туындайды. Әлбетте енді ол оқымаған, оқымау керек деген сөз емес, әлбетте оқу керек, тоқу керек. Бірақ дегенмен де ол адамның бір жақсы қасиеті болғанда, қандай қасиеті? Бір мүмкіндікті, жаңағыдай мүмкіндікке жабысқан. Яғни бір мүмкіндікті бар, сол шамасы келгенше оны соңына шейін апаруға тырысқан бір мүмкіндікті. Ал анау жаңағыдай оны апарға соны тырмысқаннан кейін, тас кенеше жабысқаннан кейін ол бір нәтиже береді әр нәрсе, егер бір нәрсені соңына шейін апарса. Ал анау білімді адам болса, жаңағы білікті адам болса, 4-5 тіл білетін, ол әлі сол әртүрлі ойларда жүреді. Әлі мен мынау нәрсені бастасам да іске асырамын, мынау нәрсені бастасам да іске асырамын деген секілді. Біресе бастайды, соңына шейін апармайды, ортасынан шапырып тастай салады. Яғни ол бір істі соңына шейін апармаған адам. Егер ол бір істі бастап соңына шейін апарған болса, әлбетте ол міндетті түрде жетістікке жетер еді.
жетістікке жетпеуінің бірден бір себебі істі соңына шейін апармауында, сабыр ете алмауында. Яғни негізгі осылай біз түсіндіреміз. Енді мынау жалпы уақытты жүйелеу туралы айтып жатырмыз ғой. Осы уақытты жүйелеу дегеннің мына заманауи терминде мысалы time management дейді. Енді осы орайда батыстық көзқарастағы осы time management пен біздің ислами көзқарастағы уақыт құндылығының арасында қандай айырмашылық бар? Енді бір айтарлықтан да көп үлкен айырмашылық жоқ. Жалпы time management деген уақытты басқару ғой негізінде. Ол мейлі батыс ғалымдар болсын, біз барша елдерден сол ізденуші адамдардан біз оқып білуіміз керек. Көруіміз керек олардың ізденістерін. Бірақ бір нәрсені еске сақтау керек те, әр адамның өзінің табиғаты бар. Әр адамның өзінің, әр ұлттың өзінің бір болмыстығы бар. Әр ұлтқа тән. Мысалы енді олардың бір негізгі айырмашылығы көп нәрсені материалдық неге құндылыққа келіп тіреп қояды. Мысалы айтқан кезде сіздің егер осы бір 10 минуттың ішінде егер сіз осы айналысқан ісіңіз сізге белгілі бір материалдық бір пайда әкелмесе, онымен айналыспай қой дейді. Көрдіңіз бе? Яғни көп нәрсені материалдық неге тіреп қояды. Ал мұсылмандарда не бар? Мұсылмандарда жалпы қазақи біздің менталитетте сауап деген нәрсе бар, біреуге көмектесу деген нәрсе бар, мысалы құлшылық деген нәрсе бар. Енді оның басшасын әр нәрсені біз уақыт немен ақшамен есептемейміз ғой. Яғни оның кейбірінен ақыреттік мәселелерді рухани нәрсе, рухани құндылықтарды біз бөлек жинаймыз. Яғни осы тұста қабыспайтын тұстары бар әлбетте. Яғни біздің мұсылмандардың өзінің рухани тұстары бар. Яғни адам ол рухани, адамның руханияты мен материалдығы ол құстың бір екі қанат секілді. Екеуін бірдей қаққан кезде ғана адам шынайы бақытқа кенеледі. Ал таза егер материалдық болатын болса, одан да ләззат алмайды. Ал таза рухани жағы болатын болса, одан да мән болмайды. Сол үшін бұл жердегі негізгі айырмашылығы мұсылмандардың екі жағын бірдей рухани, материалды жағын бірдей құстың екі қанаты секілді бірдей қаға білуінде. Сонда ғана айырмашылық негізгі. Рахмет, түсінікті. Құрметті көрермен, аздаған үзілістен кейін біз бағдарламамызды қайта жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдап алайық алдымен. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Иә, тыңдап отырмыз сізді. Оразаларыңыз қабыл болсын. Амин. Менің мынандай сұрағым бар еді. Жаңа ғана менің дұрыс естісем, ораза айт 3 күн дейді. Ал ораза айт 1 күн емес пе? А құрбан айт 3 күн болу керек. Менің сол екі аптасын ажырата алмай отырмын. Айтып жіберсеңіз. Рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Жоқ, ораза айт негізі 3 күн ғой, алба. Жақсы. Енді шатасып естіген ғой, дұрыс емес. А құрбан айтпен шатастырып отыр ма сонда? Құрбан айт, иә, құрбан айт. Жақсы, енді бүгінгі тақырыбымыз мынау уақытты жүйелеу, береке бастау деп алдық. Сонымен уақытымызды жүйелеуде жалпы қандай негіздерге иек артсақ болады? Енді негіз демекші, енді бұл жерде бір уақытты жүйелеу деген сол өмірді жүйелеу деп айтып отырмыз ғой. Адамның өмірінің жүйелі болуы. Енді бірінші кезекте ол мына нәрсені білуіміз керек. Адам өз өзін тану керек. Уақытты жүйелемес бұрын, жалпы өмірді жүйелемес бұрын. Өз өзін тану деген нәрсе қалай? Әр адамның өзінің қабілеті бар. Әр адамның Алла Тағаланың бір құдіреті сондай, тіпті Тин сүресінде келеді ғой, біз адамды өте көркем түрде жараттық дейді. Яғни көркем түрде дегеніміз, яғни әр адамға өзі белгілі бір қабілет беріледі негізінде. Туа тағдырымен беріледі. Бірақ өкінішке орай ол қабілетті ол өзі көре алмауы мүмкін. Ондай бір даналардың бір сөзі бар. Адам төрт түрлі болады дейді. Соның бірі бір адамдар біледі дейді, және білетінде біледі дейді. Ол адамға еріңдер дейді. Еріңдер дегеніміз, яғни шынымен адам нағыз мұсылман адамның бір несі келбеті өзінің қадір қасиетін білу керек. Яғни өзінің не нәрсеге шамасы келетінін, өзінің бағасын былайша айтқан кезде. Яғни ол бір мен бұл нәрсеге шамам келмейді ау, жаңағы Абайдың сөзі бірі ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз дейді. Яғни ондай болу қайдан деген секілді былай артқа тартыну ол нәрсе болмайды. Мұсылман адам тәуекелшіл болу керек. Әр нәрсені іске бір нәрсені міндеттеді ме? Жоқ, мен болғанын шамам келмейді емес. Оны кірісіп кету керек. Өйткені сыртқы адам, сыртқы көз сыншыл дейді, ол жақсы көреді сіздің қабілетіңізді. Сол үшін бірінші кезекте адам өз өзін тани білу қажет. Өйткені өз өзін тани білудің өзі ол үлкен үлкен істі. Ол мысалы ол қасындағы туыстары, қасындағы жора жолдастары, олардың негізгі міндеттері сол өзі бір адамның бойына бір жақсы қабілет көретін болса, айту керек та, бауырым сенің бойында осындай бір жақсы қабілет бар. Осы нәрсені дамыт деген секілді. Яғни ол ары қарай дамытады. Енді бір екінші түрлі адам бар дейді, біледі дейді, бірақ білетінін білмейді дейді, ол адамды оятындар дейді. Енді кейбір адамдар бар, көпшілік адам осылай да біледі, бірақ өзінің білетінін білмейді, қандай қабілетке шамасы келетінін. Яғни көп біз ондай кезде жаңағыдай айтқанда жоғарыдай оятуымыз керек. Енді бір адам бар дейді, білмейді дейді, және білмейтінде білмейді дейді. Ол адамнан алыс болыңдар дейді. Төртінші адам
білмейт дейді, және білмейтін білет дейді, ол адамға үйретіндер дейді. Яғни осы төрт түрлі адам бар, негізгі өшіде көбі біледі, бірақ білетін білмейді. Яғни бірінші кезекте біз өзіміздің кім екенімізді білуіміз керек, өзімізді тануымыз керек. Тіпті қолға қағаз алып, қандай қабілеттерім бар, соны түртіп жазып алуға да болады. Мен осы нәрсеге шамам келеді, мен осы өлең шығаруға шамам келеді, мен осы техникалық білімім бар деген секілді. Яғни сол көріп, қазіргі заманға қайсысы келеді, қазіргі осы қабілеттің қазіргі жұртқа қайсысы қажет, көбірек қажет деген секілді. Соны қарай отырып, соны арай дамыта білу керек. Одан екінші нәрсе, мынау адам жоспар құру өмірде. Яғни жоспар құру дегеніміз, ол бір жылдық жоспар бар, айлық жоспар бар, апталық жоспар, күндік жоспар бар. Яғни адамның күні жоспармен болу керек. Бір жоспар дегеніміз бір мақсат болу керек адамның өмірінде. Мақсат. Яғни мақсат дегеніміз, мысалы бір кез келген адам армансыз адам болмайды дейді. Яғни бір адам бір нәрсені армандап қою керек. Яғни бір тіпті сол мақсатты, жоспарды, мақсатты жасаған кезде де мақсатты неғұрлым жоғары қоя білу керек. Бір мақсатты нететін болсақ, алға қоятын болсақ. Но пайғамбарымыздың біздерге жалпы үйреткен бір өсиеті бар. Сахабаларға айтқан, сахабалар былай дейді, егер бір жәннатты сұрайтын болсаңдар, жәннаттың төрін, фирдаус жәннатын сұраңдар дейді. Яғни бұл жерде нені айтқысы келіп тұр пайғамбар? Мақсат қойсаңдар, мақсатты жоғары мақсаттар қоя біліңдер дейді. Яғни біз де сондай болуымыз керек. Мысалы, жай қарапайым бір мысал, егер бір адам бір қаланың ішінде бір автокөлік жөндейтін бір орталық ашқысы келеді. Әйтеуір жұрт қатарлы ашсам болды ғой деген секілді. Сондай бір мақсатпен егер бастайтын болса, ол нәтиже болмайды. Нәтиже қай кезде болады? Мен осы қалада номері бірінші маман боламын деген секілді. Немесе номері бірінші орталық болады деген секілді. Сондай мақсат қойып ашатын болса, ол мүмкін номері бірінші болмауы мүмкін, мүмкін екінші де болмауы мүмкін, бірақ үшінші болуы мүмкін, төртінші болуы мүмкін. Яғни ол мақсаттары сол нәрсеге қанат бітіреді, сол нәрсеге ұмтылдырып қояды. Одан кейін мақсат қояды, мақсат қойғаннан кейін оның артын да ойлай білу керек. Артын дегеніміз, мысалы, ол бір әр нәрсені жақсылыққа балау керек қой, мысалы. Мында пайғамбардың хадисі бар. Иннамал амалу бинният, шын мәнінде амалдар ниетке байланысты дейді. Адам не нәрсені ниет қылса, Алла тағала сол нәрсеге жеткізіп қояды. Ол тіпті ол нәрсеге шамасы келмей қалғанның өзінде де ол сондай ниеті үшін сол сауабын жазады. Мысалы айтқан кезде, егер осы бір ісім алға басып кетіп жатса, осы бір кәсібім дөңгелеп кетіп жатса, иншалла Құдай қаласа ауылымның бір баласын оқытар едім деген секілді. Немесе ауылымның бір ойқы-шойқы жолдарын бір дұрыстар едім деген секілді. Немесе ауылға бір мешіт салар едім деген секілді. Яғни ол бір сол бір мақсат қойған кезде сол бір жақсы нәрселерді егер мақсат ететін болса артынан. Яғни ол нәрсе ол бір кәдімгідей оған бір күш береді. Кәдімгідей бір оған бір қанат бітіреді. Ол сол арманына жетуге сондай бір қанат бітіріп соған жеткізіп қояды. Яғни осындай бір нелер бар, қабілеттер бар. Түсінікті, қазір бізде көрермен күтіп тұр екен, хабарласқан сұрағын тыңдап алсақ. Бір саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Иә, тікелей эфирдесіз. Мен жаңа сұрағымды қойғам, қайттан айтайын ба? Иә, сұрағыңызды қойыңыз. Саламатсыз ба? Ораза қабыл болсын. Амин. Ана қадір түнде мысалы ұйықтамау керек дейді. Асы жай жатуға бола ма мысалы? Адам отыруға да шаршайды ғой. Жай жатса да бола ма деп. Түсінікті, жақсы. Рахмет. Қадір түніне байланысты енді бұл жерде тақырып өте кең тақырып, негізі қадір түні тақырыбы. Енді бізде жалпы енді қысқа нұсқа бір жауап берсеңіз. Қадір түні нақты 27 күн деп те айтуға болмайды. Ол енді жамамен бекітілген уақыты ғой жерде, бірақ нақтысы 27 күн деп бекітілмеген. Енді ол соңғы 10 күн деп айтылады. Жалпы рамазан іші ол қадір түні болуы мүмкін. Енді қадір түнде ол жерде міндетті түрде ұйықтамай отыру деген сөз жоқ ол жерде. Қадір түнде ол мейлінше көбірек жақсы амалдар жасау. Кітап оқу болсын, Құран оқу болсын, намаз оқу болсын, құлшылық жасау болсын, тарауих намазын оқу болсын. Яғни ол бір жай ұйықтамай отырудан ешбір не жоқ ол жерде. Негізі мақсат емес. Мақсаты оны бір құлшылық ғибадатпен өткізу негізі түнді. Иә, түсінікті, жақсы, рахмет. Енді мынау сіз айтып отырсыз ғой, мақсат қою, жалпы жоспарлау деп отырсыз, уақытты жүйелеудің бірден бір негізі. Енді осы орайда біздің пайғамбарымыздың өмірінен мысалдар бар ма? Келтіре аласыз ба? Пайғамбарымыздың өмірінде мысалдар өте көп. Жалпы пайғамбарымыз кез келген бір істі бастаған кезде оны міндетті түрде жоспарлаған, міндетті түрде ойлаған. Мысалы, жай бір мысалдардың бірі, мынау пайғамбарымыздың Меккеден Мадинаға көшкендегі жоспары жайында айтып өтейік. Көшкен кезде ол алып пайғамбарымыз бірден ешбір жоспарсыз шыға салып көшіп салған жоқ. Ол арнайы жоспарлады. Қандай жоспар жасады? Мысалы, ең алдымен пайғамбарымыз Мекке халқын, енді ол Мекке халқын ислам дінін қабылдауға дайын болды ғой. Сол кезде пайғамбарымыз Мұсхаб ибн Уғайя деген өзінің бір жас сахабасын, ұстаз сахабаны сонда жібереді Мадина қаласына. Жіберіп, сонда халықты дінге үйретеді.
ислам дин үйретеді. Яғни көшпей тұрып, пайғамбарымыз сол ислам мұсылманы Мәдина халқын дайындайды былайша айтқан кезде. Одан кейін көшір алдында жаңа өзінің қасына серігі ретінде Абу Бакрды тағайындайды. Абу Бакр деген ең бір жақын серігі, сол жолда нақты сенімді ең бір адамдардың ішінде. Одан кейін мынау сол неге көшке көш жасамас бұрын алдын ала 3 ай бұрын бір түйені баптайды. Сол сапарға сапардың жаңа қиындықтарына шыдайтын сондай бір жүйрік түйелердің бірін баптайды. Одан кейін мынау енді қарап отса айдилер өте көп. Мысалы алғаш жасырына тұру үшін енді білесіз алғаш шыққан кезде мүшріктер сол енді Меккенің халқы іздей бастайды. Сол кезде сәл бір тығыла тұру үшін жасырына тұру үшін сәуір деген үңгірді алдын ала дайындап қояды. Одан кейін мынау қасына Абдулла ибн Арикат деген бір нені бір адамды сол Меккеден Мадинаға апару үшін бір ең бір алыста сондай бір көп жүрмейтін жолдармен жаңағыдай адамның көзінен таса жерде таса жолдармен апару үшін бір маманды сондай бір жолдың бір білгір жаңа жол серік адамын тағайындайды. Енді мысалдар өте көп та қарап отса. Бұл енді бір жай ғана пайғамбарымыздың Меккеден Мадинаға көшкендегі бір мысалы. Барған кезде ол жаңағыдай кімді Алиді өзінің төсегінің орнына жатқызып кетуі енді баршасы ол бір жоспардың ішіне кіреді да осы сапар пайғамбарымыз Меккеден Мадинаға жасайтын сапар жоспарланған. Баршасы жоспарланғаннан кейін барып ол тиісті нәтижесін берген негізі. Рахмет, тағы бір көрерменге кезек берейік, хабарласқан. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз сізді. Аха. Ораза айында тіс емдетуге болады ма? Соны сұрайын деп едім. Рахмет, сұрағыңызға. Жалпы енді тіс, әлбетте тіс егер қатты мазалайтын болса, егер шыдамайтындай мазалайтын болса, онда емдеуге ешқандай ол несі жоқ. Бірақ ол жаңағыдай ішкі сөлді қанды ішке жұтып қоймау керек. Иә, ол қан шығады ғой міндетті түрде. Қан шығады, иә. Оны егер енді ол жұтпай сыртқа шығарып отыратын болса, ешқандай айыбы жоқ. Оны емдегеннен тұрған ол емделуге болады әлбетте. Түсінікті, рахмет. Енді сіз жалпы уақытты жүйелеудің түрлерін айттыңыз, мысалдар келтіріп отырсыз. Ал уақыт жүйелеудегі негізгі мынау тоқтатушы факторларға келсек, кедергілерді атап өтсеңіз, уақыт жүйелеудегі кедергілерден бұрын негізгі бір тағы бір екі қадамдар бар, соны айтып өтейік, содан кейін ауыса кейін рұқсат болса. Жаңа жоспарлау деп отырмыз, жоспар құру деп отырмыз, уақытқа байланысты жоспар құру. Жоспар құрған кезде, жоспар құрмас бұрын бір мақсат қойдыңыз ғой өмірде. Бір кәсіпкер боламын дедіңіз бе, бір әртүрлі бір IT маман боламын дедіңіз бе, бір мақсат қойдыңыз ғой, жоспар қойдыңыз, жоспар құрған кезде бір маманға жүгіну керек. Құранда да келеді ол жайында. Фасалу ахли зикри ин кунтум ла таалямун деген. Білмесеңдер білім иелеріне барып сұрап алыңдар дейді. Яғни барып осы саладағы бір маманнан барып сұрауыңыз керек. Қайтсем мен қалай осы жетістікке жылдамырақ жетем деген секілді. Егер ол ақша төлеу керек болатын болса, ақшасын төлеп, ол нәрсені ілімді алу керек. Ол бір көз соқырлық бұл жерде қажет емес. Одан кейін жоспар жасайсыз. Жоспар жасаған кезде жоспарды мейлінше бөлшектеу. Ол бөлшектеу дегеніміз кәдімгі ол жоспарды жалпылама жоспар жасадыңыз, осыны мақсатқа жетем деп. Оны кәдімгі жаңағыдай әр уақытын белгілей отырып жоспарлау деген бар. Бөлек-бөлек. Мысалы, осы уақытта осы нәрсені аяқтаймын. Осы уақытта осы нәрсені аяқтаймын деген секілді. Оны міндетті түрде уақытын белгілеп қоюыңыз керек. Егер ол тек қана бір жоспар болса, әдемі бөлшектенген, ол бір уақытты белгіленбесе, ол бір әдемі қағаз бетіндегі бір әдемі жоспар болуы мүмкін. Ол сол ғана қалады. Егер уақытын белгілеп отырсаңыз, мен осындай уақытта осы нәрсені бітіремін, құжаттарын бітіремін деген секілді, мен осы нәрсені саламын деген секілді, ол кезде алға жылжи бастайды. Одан кейін нәрсе мынау ненің жоспардың ішіндегі тағы бір не, жалпы қазір уақытты жүйелеуге байланысты. Мынау адамның күні бір күні бір күнге ұқсамау керек. Бір күні бір күнге ұқсамау керек. Яғни сіз бір мақсатқа жетем дедіңіз ба, бір біліктілікті игерем дедіңіз ба, соған қарай ұмтылу үшін сіз талай кітапты оқуыңыз керек. Бұл жерде бір пайғамбарымыздың хадисінде келеді, егер адамның бір күні бір күнге ұқсап кетсе дейді, ол адам құрдымда дейді. Яғни құрдымда дегеніміз зиянда дейді. Яғни сіз мұсылман ретінде бүгін әр күні кешке сіз ойлауыңыз керек, мен бүгін не нәрсе істедім, қандай бір пайда нәрсе үйрендім деген секілді. Егер сіздің күніңіз бос, ешқандай бір пайдасыз өткен болса, еш нәрсе бір біліміңізге білім қосылмаса, немесе күні кешінше күні арқалаған болсаңыз, ол күн сіз үшін зиянды күн. Сол үшін бір күніңізді міндетті түрде екінші күннен жақсы қылуыңыз керек. Ол қалай жақсы қыламыз? Ол кітап оқу арқылы, бір білім алу, іздену арқылы. Мысалы, тіпті өзіңізде бір кәсібіңіз бар ма? Сол кәсібіңізге тоқтап қалмаңыз. Өйткені кәсіптің өзі қарап отырсақ, қазір заман
заман алға жылжыған сайын ол бір жаңарып жатыр, жаңа қырлармен. Қазір әртүрлі жаңандай программалар шығып жатыр. Яғни сол нәрсені меңгеріп отырмыз. Көп жағдайда біз бір нәрсені қатып қаламыз да, сосын нарықта біз қажетсіз болып қаламыз. Қажетті болу үшін нарықта мұсылман қажетті болу керек әрдайым. Ондай кезде әрдайым дамып отыру керек. Енді жаңа тоқтатушы факторлар деп жатсыз ғой. Жақсы, енді сөзіңіз аузыңызда, осы кедергілерге өтпес бұрын тағы бір көрерменге кезек берейік. Жақсы. Сұрағын тыңдап алайық. Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз сізді, тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум, оразаларыңыз ауыл. Уағалейкум салам. Менің сұрағыңызды қоя беріңіз. Сізге қойын деген сұрақтарым, ислам дінін ұстанатын адамдар ғана жұмаққа кіре ма деген бірінші сұрағым бар еді. Және екінші сұрақ, басқа дінді ұстанатын адамдар, мысалға христиан діні, будда дінін ұстанып, және тағы басқа діндер бар, олар ислам дінін танымағанда не жазығы бар деп ойлаймын. Сондай сұрақ туындап тұр менде. Өйткені кішкентай кезінен бастап бала кезден сол дінді көріп өскен кезде ислам дінін танымайды. Жақсы, рахмет. Сұрағыңыз түсінікті. Енді тақырыпқа аса қатысты емес, қысқа нұсқа ғана жауап берсеңіз. Қысқа нұсқа, бұл жерде әлбетте Құранда да келеді. Алла құзырында қабыл болатын дін ол ислам дінін дейді. Бұл жерде бірақ біз біреуді жәннаттық, біреуді тозақтық деп бұл мұсылман олай бөлмейді еш уақытта. Сен тозақтысың, сен жәннаттықсың деп. Өйткені кейбір адамдар бұндай хадис бар да пайғамбарымыздың. Бір адамдар бар дейді, сырттай қараған кезде мұсылман емес секілді көрінуі мүмкін дейді. Бірақ өмірінің соңында бір жақсылық жасап жәннатқа кіріп кетуі мүмкін дейді. Сол секілді бір адамдар мұсылман секілді көрініп жүруі мүмкін дейді. Бірақ өмірінің соңында бір жаман амал жасап, кешірілмес күнә жасап тозаққа кіруі мүмкін дейді. Бұл жерде мұсылман адам сен мысалы сен кәпірсің, сен кәпір емессің, немесе сен тозақтысың, сен жәннаттықсың деген секілді олай бөлмейді негізінде. Енді ол әлбетте жаңағыдай қандай кінәсі бар деп жатыр ғой. Дегенмен де ол адамға ақыл берген. Ақыл берген салыстыруға жалпы. Енді ол адам басқа жануарлардан, басқа жаратылыстардан ол ақылмен ерекшеленеді ғой. Сол үшін ол адамға ол ақылмен ажырата алады негізінде. Қай діннің дұрыс екенін, қай діннің бұрыс екенін, Алла бар ма, жоқ па екен деген ол адамның ақылмен ажырататын нәрсе. Өзіне байланысты нәрсе. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермен, біз аздаған үзілістен кейін өздеріңізбен қайта жүздесеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Еске сала кетейік, уақытты желеу береке бастау деп аталады бүгінгі тақырып. Сонымен жаңағы тоқтаған жерден ары қарай жалғастырсақ, уақытты желеуге кедергі болатын нәрселер туралы. Осыған келдік қой деймін. Әлбетте енді кедергілер өте көп адам үшін. Адамның жалпы енді өзінің бойындағы кемшіліктер болуы мүмкін. Ішкі еріншектік, жаңағыдай қазақта бар ғой, арсыздар дейді, ұйқы арсыз, тамақ арсыз дейді. Адамның жаңашылмен асыра тойып, тамақ ішуінің өзі ол көптеген жақсы ойларға апармауы мүмкін. Енді бұл жерде негізгі несі кедергілері мынау адамның бірінші мынау қасында араласатын адамдары. Егер араласатын адамдарыңыз әртүрлі мынау пайдасыз бір отырыстарға, пайдасыз әңгімелерге тартатын адамдар болатын болса, ондай достардан бір жақсы мақсатқа жеткіңіз келсе өмірде, ондай достардан сәл алыс болуыңыз керек. Енді әлбетте көмектесу керек, әлбетте араласу керек. Дегенмен де бір анау олармен көбірек уақыт өткізуіңіз ол сіздің жаңағы негізгі пайдалы істерге кететін уақытты соларға кетіріп қалуыңыз мүмкін де. Сол үшін мынау жақсы достар таңдай білу жалпы шариғатымызда да бар да. Мынау кунума ас-садиқин, шыншылдармен, жақсылармен бірге болыңдар деген пайғамбарымыз хадисінде келеді. Енді ол бірінші нәрсе. Одан кейін мынау әртүрлі бір пайдасыз кезде енді шыны керек әртүрлі пайдасыз бағдарламалар көру, соның артынан жаңағыдай соны былай күн демей, түн демей соны қарау бар мысалы. Енді футбол матчтары ол әлбетте оны кей кезде қарап жатамыз енді. Бірақ дегенмен де мынау сіздің егер ол нәрсе сіздің адал табыс табуыңызға, құлшылығыңызға, мынау неңізбен жақын туыстарыңызбен қарым қатынас жасауыңызға кедергі болатын болса, ондай кезде ол рұқсат етілмейді ол. Ондай кезде зияны бар деген сөз. Одан кейін мынау қазір ғаламтор негізгі адамның қазіргі байлайтын негізгі адамның уақыттың былай уақытты кетіретін, уақытты байқатпай өлтіріп жіберетін нәрсе ол адамның ғаламторда отыруы. Ғаламтордың ішінде әлеуметтік желі. Түрлі әлеуметтік желілер. Енді ғаламтор деп сөзінің өзі байқалып тұр. Бір нәрсе егер кірсеңіз, сол торға шырмалып қаласыз. Жаңағыдай шырбын шіркей секілді. Яғни ол сол нәрсеге мән беру керек та. Мысалы ғаламторға кірген кезде мен не үшін кіріп жатырмын бұл ғаламторға? Кәдімгідей ол әр нәрсенің жаңағы бісміләсіз іс қылма дейді ғой қазақта. Енді кірген кезде өзіңіз бісміләңізді айтып мен бұл не мақсатпен кірдім? Яғни өзіңіздің әрдайым есіңізге келтіруіңіз керек та. Мен осы бір мәліметті алу үшін кірдім негізінде. Бірақ кей кезде өкінішке орай әртүрлі бір хабарламалар, әртүрлі бір роликтерді көріп отырып өзін не үшін кіргенін білмей қалатын адамдар бар.
енді ол бір ғаламтордың зиян тұстары көп қой негізінде. Оны бірақ пайдаға да асыра білу керек. Ол мысалы әртүрлі жаңандай порнографиялық сайттарға кіріп кету мүмкін, сол секілді болмашы бір ойындарға, ойын сауық ойындарға кіріп кету мүмкін. Соның қалай уақытын кетіргенін байқамай қалады. Енді сосын мынау адам ғаламтормен жаңа тілдесу сайттары бар, танысу сайттары бар. Яғни ол бір кезде өзі екі ауыз сөздің басын құрай алмайтын кейбір жастар ондай кезде жаңағыдай виртуалды сөйлескен кезде бір одан шешен адам жоқ негізінде. Яғни ол дегеніміз біреудің жүрегіне, біреудің намысына тиюі мүмкін. Қаншама қазір қарап отса, осы бір екі ай бұрын ғана бір жағдайлар болып отыр елімізде. Жаңағыдай бір танысып, сол ғаламтормен танысып, ақырында бір өте арты өкінішті жағдайларға барып жатыр. Сол үшін ол зиян тұстары өте көп негізінде адамды байқатпай уақытты енді біз уақытымыз ол баяғыша жылжып жатыр негізінде, бірақ сол уақыттың жылжығанын байқатпай қалатын осындай кейбір факторлар бар. Жаңа әлеуметтік желілердің ішіндегі жаңа Twitter дейді, Instagram дейді, Facebook дейді, баршасы тек мақсатты түрде ғана қолдана білуіміз керек. Не үшін, қандай мақсатта? Сосын өзіңізге әрдайым кәдімгі бір егер не болмаса таймер дейді ғой, кәдімгі уақытты белгілеп осындай уақытта ғана мен қолдану керек 15 минут. Одан кейін мен арай қолдан керек нәрсе. Тіпті мына Инстаграмды қарайтын болсаңыз да архив не секілді жаңа күнделікті сен неше минут уақыт соған арнайтынына шейін жазылып тұрады негізінде. Яғни қарасаңыз таң қаласыз да масқара ол жерде. Өзің адамның қаншалықты уақытын ысырап етіп отқанын байқайсыз ол кезде. Сол нәрсеге қатты мән беру керек. Кәдімгі ауру негізінде қазіргі 21-ші ғасырдың ауруы. Одан біртіндеп емделу керек. Адам оянған кезде кейде сол нәрсеге қарап атады. Яғни кәдімгі ол негізгі өзіңіздің міндеттеріңізді атқарғаннан кейін барып қана ол нәрсемен айналысып тек пайдалы жағын ғана қолдансаңыз әлбетте дұрыс болар еді. Рахмет, түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдасақ. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсың ба? Тыңдап отырмыз сізді, апа. Дұғаларың қабыл болсын. Амин, амин, амин. Аман ба? Мен бір сұрақ қояйын деп едім. Иә. Мен осы намаз оқып жүр едім. Қабыл болсын. Сол ана шүкір намазындағы құнып түсіретін анау оқып жаттауға қабілетім жетпей, сосын оның орнында Фатиха сүресін оқып жүрмін, бола ма? Түсінікті сұрақ. Түсінікті, рахмет сұрағыңызға. Әлбетте құнут дұғасының орны ерекше. Енді ол негізгі өтір намазының өзінің ерекшелігі құнут дұғасы. Ол егер жаттау шамасы келмесе қолынан жазып алып үлкен әріптермен оқыса да болады. Оған ешқандай айыбы жоқ. Үлкен кісілерге әсіресе енді арабша жаттау да оңай емес қой негізінде. Оны қағазға түсіріп алып оқып отырса сол сауабы көбірек болады. Басқа нәрсе, басқа ғана Фатиха, басқа нелерді оқығанына қарағанда соны оқып берген абзалырақ. Жаттау міндетті емес, қарап оқуға да. Қарап оқыса да болады, егер жаттағанға дейін. Түсінікті. Енді жаңа сіз айтып қалдыңыз ғой, жалпы жоспар болады деп. Мұсылманның бір күндік, бір апталық жоспар болады дедіңіз, осыған тоқталсаңыз. Енді бұл жерде енді бұл өте бөлек тақырып негізінде. Енді жалпы енді мұсылманның күндік жоспары, мысалы жоспар жасаған кезде біз ойлаймыз, жоспар жасап жазып жатам ба деген секілді ол ертеңгі істерінде. Бірақ қарап отырсаңыз, адам жазған кезде бір 20 минут қана уақыт кетуі мүмкін де, жоспар жазған кезде. Бірақ сол 20 минуттық уақытыңыз сіздің ертеңгі күніңіздің 3-тен 1 уақытыңызды үнемдейді негізінде. Ол дәлелденген нәрсе. Мына кәдімгі тайм менеджмент ғалымдарының дәлелденген нәрсесі, яғни 3-тен 1 уақытыңызға шейін үнемдейді. Яғни ол дегеніміз не? Сіз бүгін кешке жасап қоясыз жоспарыңызды. Ертеңгі, мысалы ертеңгі істеріңізді бүгін кешке жасап қағаз бетіне түсіріп қоясыз. Кей кезде тіпті адам түсінде ұйықтап жатқан кездің өзінде кей кезде сол кешке жазған нәрсеңізді түнде сіздің санаңыз өзі біртіндеп шешіп жатады. Таңертең оянған кезде бір жақсы бір ойлар пайда болып жатады кей кезде. Мысалы, шынымен бір нәрсені ойлайтын болсаңыз, оның пайдасы солда негізінде. Ол мысалы адамның бір күндік жоспарына не нәрсе кіреді? Күнделікті құлшылық ғибадаты. Яғни соған мән беру. Одан кейін күнделікті мысалы сол кәсібіне байланысты бір дамуы, мысалы кәсібі деген бір тоқтап қалмау керек, тоқырап қалмау керек, бір нәрсені әрдайым игеріп отыру керек, әрдайым қосымша бір нәрсені кәдімгідей ол тіпті адам бір күні 15 бет кітап оқымаса, ол адам дамымайды еш уақытта. Күніне бір 10-15 бет кітап оқыған кездің өзінде, мысалы сіз бір күнде бір кітап оқисыз, бір айда бір кітап оқыған адам бір жылда кем дегенде 12-10 кітап оқиды. Яғни 10-12 кітап оқыған адам бір жылда оның мәселені шешуі, адам пайымы, адамның сөзі мүлдем басқаша болады. Яғни ол күнделікті сіздің кәдімгідей бір сіз неге ұйықтар алдында жастыққа жастанған кезде оқитын нәрсе емес, кәдімгі адам бір белсенді тұрған кезде оқитын нәрсе. Ол бір 10-15 минут уақытыңызды кәдімгі 5 уақыт намаз секілді оған бір уақытыңызды бөлуіңіз керек. Одан кейінгі нәрсе мысалы күнделікті сіздің бір неңіз уақытыңызды бөлетін нәрсе күнделік дұғаларыңыз. Үйден шыққан кезде айтатын дұғаңыз бар. Мысалы автокөлікке мінген кезде айтатын дұғаңыз бар. Ол сол дұғаларды айтып жүрсеңіз, ол әлі мен нұр үстіне нұр.
Одан кейін күнделікті кешкі адамның есебі. Мысалы, мен бүгін не нәрсе істедім? Жаңа дұғаларды қазақша айта беруге болады. Иә, әлбетте қазақша айта беруге болады. Бұл тіпті мысалы, ол міндетті түрде арабша қабыл болады, ағылшынша қабыл болмайды деген сөз емес, қазақша да айта беруге болады. Одан кейін күнделікті адамның өзінің есеп беруі кешке жатар кезде, өйткені адам ұмытшақ қой негізінде. Біз мысалы, ол бір жұмадан кейін нәрсені ұмытып қалуымыз мүмкін. Кешке мысалы, мен бүгін не нәрсе үйрендім? Қандай бір пайда қасырдым? Біруді ренжіткен жоқпын ба? Егер ренжіткен болса, бірден хабарласып, бауырым, бүгін саған сәл қаттырақ айтып қалдым ба? Кешір деген секілді. Сол немесе сізді біреуін ренжіткен болса, оны Аллаһтың разылығы үшін кешіре салып деген секілді. Яғни күнделікті сол адамның істейтін нәрселері негізінде. Одан кейін мынау адам жақындармен хабарласуы, мысалы, анаңызбен, әкеңізбен, ол мысалы, ол бір бір минуттық, екі минуттық сөйлесу, ол бір ешқандай уақыт алмайды. Бірақ керісінше қаншама сіз адамның, жақын адамыңыздың жүрегіне сондай бір қуаныш ұялатып қоясыз. Ол күніне бір мәрте болсын, міндетті түрде тек қана анаңыз емес, жақын адам, мысалы қазақтың үш жұрты бар дейді жаңағыдай. Үш жұртыңызды кәдімгі күнделікті неге кестеге жасап, мен бүгін осы нағашыма хабарласам, мен бүгін осы қарындасыма хабарласам деген секілді. Сол бір белгілеп қойып отырсаңыз, анау көзден кеткенде көңілден кетеді дейді ғой қазақта. Енді біз қазір өкінішке орай ғаламтор болсын, әртүрлі нелер байланыс құралдары өте көп. Алла тағала біздерге сондай мүмкіндік беріп қойған, бірімізді байланыстырып қойған, бірақ байланыс жақын болғанмен де, бірақ байланысып жатқан адамдар алыстап кетіп жатырмыз, өкінішке орай. Яғни осы нәрсеге мән берсе, күнделікті, мысалы, дұғалары бар, намазы бар, күнделікті кәсібіне байланысты дамитын нәрсе бар, оқитын кітабы бар, араласатын адамдары бар, күнделікті кешке өзінің есеп беруі, күнделікті адамның бір күнде істейтін нәрсесі. Әркім өзі есеп беру керек. Өзі есеп беру керек. Сосын бір қатып қалған бір ереже жоқ бұл жерде. Әр адамның жасына, әр адамның кәсібіне, әр адамның ұлтына байланысты, дініне байланысты өзгеріп тұруы мүмкін ол жаңа күнделікті жоспары несі. Жақсы, енді рахмет, түсінікті. Уақыт аяқталып қалды. Студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге сізге рахмет айтамыз. Сізге рахмет. Құрметті көрермен, бүгін біздің студияда қонақта болған Сәдуақас Қажы Ғылмани мешітінің бас имамы Хамзат Қажы Мұратұлы. Ертең сағат 17:20-да осы студияда тікелей эфирде жүздескенше сау саламат болыңыздар, ораза қабыл болсын.